Көктемде әскерден келген 1500 сарбазға жоғары білім гранты берілді. Сертификаттарды қорғаныс министрі табыстап әскери борышын өтегендерді құттықтады. Жобаға 12600 сарбаз қатысқан. Жоғарғы бал алған азаматтар Қазақстандағы 70-тен аса жоғары оқу орнында білім алады. 354 сарбаз әскери қызметті таңдапты. Қорғаныс министрлігі бұл жобаны қоғам жақсы қабылдағанын айтады. Сондықтан ақысыз білім беру гранттарын көбейтуді жоспарлап отыр. Ең жоғарғы бал жинаған әскер қызметкерлеріне сарбаздарға сертификат тапсырды. Сол сертификатпен қазіргі кезде сарбаздар барып, өздері таңдаған университеттен ақысыз білім алуға мүмкіндіктері бар. Бұл бағдарлама менің ойымша өте дұрыс істелінді. Одан кейінгі жылдарға оның санын көбейтсек, бұдан да жақсы болады деген ойдамыз. Баға қоямыз деген кезде менім және көптеген менімен бірге қызметкен балдардың ынтасы ашылып, оқуға деген көп көңіл аудара бастадық.